Таразда үкілі ару сылқымдарының сынынан бөлек әйелдер күні мерекесіне орай, сондай-ақ инабатты ару атты өнерлі қыздардың байқауы өтті. Іріктеу сындарынан іркілмей өткен 13 бой жеткен шешуші кезеңде де бар өнерін көрсетті. Қазақ аруларының сұлулығы мен инабаттылығын паш етіп, ұлтымыздың салт дәстүрін жаңғыртып, мәдени құндылықтарымызды арттыру мақсатында ұйымдастырылған жоба көпшілік көңілінен шықты. Мектепаралық сайыстан оза шапқан 13 сұлу бүгін қалалық байқауда бақтарын сынауға келген. Сылқымдар сайысы 3 кезеңнен тұрды. Әуелі бұрымдылар көпшілікке өзін-өзі таныстырса, екінші кезеңде өз өнерлерімен талайдың таңдайын қақтырды. Шешушісында кешкі көйлекпен сән көрсетілімін жасады. Солардың бірі Мұхтар Құлова Аида. Ол нөмірі 26-шы мектептің 10-шы сынып оқушысы. Байқауға 2 аптадай әзірленген. Өз өнеріне авторлық өлеңінде дайындап келіпті. Тек сұлулықты емес, сондай-ақ ақыл парасатты дәріптейтін сайыстан түйгенім көп деп отыр. Бірінші мектепке хабарландыру келді. Біз сол арқылы дайындалдық. Хабарландыру келгенде бізге 2 апта болды. Сол 2 аптаның ішінде біз өзіміз дайындалып, өзіміздің қазақы құндылықтарымызды көрсетіп, қазақ қызына қандай тән ибалыларын біліп, соған дайындалдық. Ал одан кейін бізде кастинг болды. Барлық мектеп аралықта. Ол кастингте біз 21 үміткерден 13 үміткер өтті. Ол 13 қызымыз әрқайсымыз әртүрлі өнер көрсетіп, және қазақтың қандай салт дәстүрін біліп, қандай инабатты ибалық екенін білдік.